Bir keşke şakırı gerek bol. Hiç kim jürek dağı olmadı. 20 kanşa jigit jinalıp, Talasbek ağanı üyge aparıp, konaq kılıp. Komendant saat degen bolat. Jalp bizde de bolgun kantar okuyası kesinde. Kispay turgan jerin kistir jiberdin biyağa deytinde kılat jana öz aytkanday. Közümdü okuğa, kulağımdı küyge bergen adam retinde aytayın. Көркем дүниенің бүгінгі санында біз бұған дейінгі дәстүрімізден сәл жаңылып, кітапты емес, адамды, яғни автордың өзін талдамақшымыз. Бүгінгі шығарылымда біз жазушы Таласбек Әсемқұловтың әдебиеттегі жас буынға тигізген ықпалын қысқаша сөз етпекпіз. Ол кісімен Таласбек Әсемқұловтың шығармашылығымен біз қатарлас буынның таныса бастаған кезі 2010 жылдардың шамасы болатын. Ол кезде біз студент едік. Екім 9 жылы ғой, соның 90 біткен кезде біз неге бардық практикаға. Ол кезде білмеймін, жағдайымыз нашарлау ма, әлде интернеттің қол жетімділігі сондай ма, аса көп қолымыз жете бермейтін еді ғой. Қазақстан телеарнасына практикаға бардым, кімге? Исполат Айдаболсын ағамызға. Сіз жұмысқа тұрысып кетем ба деген үмітімде болды сол жерде. Содан бірақ енді жұмысқа тұра алмадым. Сол жерден бір көрген пайдам менде әлі күнге дейін сақталып тұр. Таласбек ағаның интернетте жүрген барлық мақалаларын, әңгімелерін неге қағазға шығарып арнай папка жасап, мынандай екі том жасап алдым. Ең дендеп соңына түсіп, газет журналда үшін ана ненің ақпарат кеңістігінде бар дүниесін тұқ қоймай жинауға тырыстым. Ең жасаған екі том, сен де көрген шығарсың, біз неде болды ғой? Иә. Жатақханада жүрген кезде жасыл папка болатын, жасыл папка. Сол сөйтіп папкаларға жинап, бірін қоймай оқып шықтым. Негізі Таласбекке махаббат, Таласбекпен танысу бізде Асқардан басталды, Сүлейменді. Біз Сүлейменді өте қатты жақсы көрдік. 2014 жылдары. Сүлеймен жайлы көп аңыз бар, Асқар Сүлеймен жайлы, ол жайлы көп әңгімелер бар. Сол Асқарға ғашық болу арқылы кемеңгердің өмірінің бір сыр деген мақаласын таптық. Таласбек Әсемқұловтың. Содан біз сол кемеңгердің өмірінің бір сырды оқыдық. Содан өткен деген сайтын таптық. 2014 жылдың жаз айлары болатын. Сол 3 ай жаздың былайша келгенде жартысына жуығы Таласбек Әсемқұловқа арналды мәнді. 2009 жыл болатын. Ол кезде мен бірінші курс Алматыда студенттер арасындағы айтысқа қатысатын болып, сол кезде бізге андай тақырып беретін еді, салсерлер туралы. Ол кезде сол әр нәрсеге қатты ізденіп, қатты тақырыпты білу үшін әр түрлі нәрселер іздейсің, сол кезде есіздің сол Таласбек Әсемқұлов деген салсерлерді өте керемет зерттеп жүрген, және сол Біржан Сал фильмінің сценарийін жазғанын естідім де, сол Қылышымның майын бер дейтін мақаласын оқыдым ең бірінші. Үстіне қайран қалдым. Жаңағы сол жердегі асқан білімі, ол жаңағы ол білімді біз ол белгілі бір деңгейде айта салатын, бірден сол қайтқызып жеткізе қоятын нәрсе емес екенін түсіндік те, соны әкеңнің өзінің жаңағы сол кездегі мақалалары өзіне үйіріп әкетті. Оның жаңағы этнографиялық әңгімелеріне, одан ғылыми мақалаларына қатты ден қойдым. Мен Таласбек Әсемқұловпен жазушы ретінде емес, мен Таласбек Әсемқұловпен ғалым ретінде, этнограф ретінде таныстым десем болады. Әдебиеттанушы ретінде? Иә, әдебиеттанушы ретінде. Оның жаңағы Қылышымның майын бер,
Одан кейін кеме қондыгердің Бірақбектік тарихы деген сияқты әңгімеде мақалалары мені өзімнің қызығушылығыма одан әрі тереңдетті. Одан кейін Таласбек марқұммен өзім ең бірінші енді студенттер арасында бәріміз сол юнида оқыдық қой. Сол мен таныстым негізінде. Бір кешке шақыру керек болды. Ешкім жүрегі дауа алмады Тәкеңе баруға. Әкең легенда болып тұрған кезі. Енді әйтеуір бардық қой, сол бар үйіне бардым, Тәкең қызық қызық жаратылса екен шынымен де. Есікті өзі ашты жаңағы. Сосын кейін бүйтіп үңіліп қарайды адамға жақындап. Сөйтіп танысып, сосын кейін отырып әңгімелестік. Бірақ Таласбек марқұм өзілік әңгімесін бізге түсіну қиын өте. Түсіңе кірмейтін әңгіме айтады. Сол кешке келіп, өзім бар бәріміз сол таныстық Тәкеңмен. Одан кейін біраз дастархандас болдық. Мақаласының кейбір нелерінің қалай жазылғанын айтып берді мысалы. Ол кісінің өзімен танысқанымыз өзің бар ғой, бірге жасадық қой. Біз сол кездерде жақсы дәстүр болды. Стипендиямыздан үнемдеп ақша қосып, ет алып, қымыз алып, өзіміз құрметтейтін адамдарды шақырып, ана университетке кездесуден бөлек үйге апарып, қонақ қылып отырып, қазақша, қазақтың енді бұрыннан барлық жақсы әңгімесі шайдың үстінде болады ғой. Шай үстінде жасадық. Менің анау қаланың шетіндегі дачада тұрған кезімде 20 қанша жігіт жиналып, Таласбек ағаны үйге апарып, қонақ қылып, сол кезде өзінің жазып жүрген жаңағы қондыгердің Бірақбеттік тарихы, анау аштық және соғыс, аңыз жайындағы аңыз, Кетбұғаның соңғы жорығы, сол мақалаларының бәрі көне дүниенің тарихы деген үш томдық кітабының кішкене тараушалар екенін айтып, бізге сол көне дүниенің анау топан судың қалай болғаны туралы зерттеулерін қағазға сызып алып келіп, көрсетіп еді ғой. Соның бәрін диктофонға жазып алғанбыз сол кезде. Менің жеке архивімде бар. Ол кезде енді видео дами қоймады ау деймін, диктофон бар екен. Сөйлеп отқан мен қашанда қазаққа қызмет еттім, түрлі ағымдар кетеді келеді, анау діни секталарда келеді кетеді, заманына қарай зауалын алады. Тек ұлтқа қызмет еткен адам ғана арымайды, ұлтқа қызмет еткен адам ғана түбінде барақатқа жетеді деп айтып отқан сөзін кейін бірнеше рет қайталап тыңдадым. Енді оған дейін де әртүрлі адамдарды оқып жүрдік, әртүрлі кітаптарды оқып жүрдік, әртүрлі адамдармен дос болып, таныс бола бастадық. Бірақ Тәкеңнің орны сол кезде алабөтен болды шынымен де. Үлкен қопарылыс жасады ішімізге. Бүкіл жастар өзіміз қатардағы жігіттердің барлығы бірімізден кейін біріміз оқып, кәдімгідей талдап, талқылап жүрдік қой. Сосын Тәкең ана үлкен демейді, кіші демейді. Бұл кезде қайбір білім бар дейсің. Қазір доғып тұрған шамал дейсің. Анау білімсіз, мынау кіші деген сияқты түсінік жоқ та адамда. Еркін араласа береді. Барлығымен бір пікір алмасқан адам секілді, пікірлескен адам сияқты сөйлесетін еді ғой. Бір асқан бір мәдениеті болды. Ана сен сол кітапты оқыдың ба деп сұрамайды. Сол кітапты бәріміз оқыдық қой деп айтады да, өстек қыпылдап отырасың, енді оқымағаның белгілі ғой. Бірақ сен оқыған сияқты қып талдап береді. Түсінікті қылды. Түсінікті қылды. Сен ұялтпайды, қарсыласың. Сен ұялтпайды, қарсыласың, ұялтпайды. Сондай бір мәдениеті бар еді Тәкеңнің. Бұл тарихпен негізінде бұндай мақалалармен біз Әмірханнан бастап танысқан болатынбыз. Әмірхан ағаның мақалалары осындай болады. Жаңағы этнографиялық тарихи ескі түркі дәуіріне аяқ бастырды. Жалпы мен өзі дәл осы ғалымдарды былайша келгенде, бұлар енді ғылыми ортада аса мойындалмайды. Өйткені бұлардың жаңағы ғылыми дәрежесі жоқ. Сондықтан бұл кісілерді былайша келгенде мен былай жіктеймін. Мысалы Әмірхан Балқыбек, бұл бергі заман көбінесе мынау түркілік дәуірді көп зерттеді. Кәдімгі түркілік дәуірді және де біршама деңгейде прото түркілікке барды. Ал Таласбек Әсемқұл бұл сол прото түркіден ары, тіпті му өркениеті, гипербария өркениетіне дейін бізді жеткізді десек болады.
Ары карай өзің жекелей араласып кеттің Таласбек ағамен. Біз енді ондай жақын бола алмадық. Өмірдің соңына дейін десек те болады, жақын інісіндей шәкірті болып жанында жүрдің. Сонда енді біз ғой енді шығармашылығы арқылы, жаңа мақалалары арқылы өзіміздің шығармашылығымызға үлкен ықпал жасады ғой. Енді өзіңе жасаған ықпалы қандай болды шығармашылығыңа? Таласбек аға енді жалғыз маған емес, өзіңді айтып отырсың ғой, тұтас бір буынның ойлау жүйесінің өзгеруіне әсер етті ғой. Бұл кісі Асқар Сүлейменов туралы айтқан кезде айтушы еді. Ол маған сөйлемнің, сөздің структураларын өзгерту арқылы әдеби танымды өзгертуге болатын, ойлау жүйесін, адамдардың қабылдау дағдысын өзгертуге болатын үйретті деп. Осы нәрсеге мен қатты әуес болдым сөйлем. Мен баяғы кезімнен, біз жас студент бола бастаған кезімізден енді неше түрлі ағымдар, эксперименттер, поэзияға жаңа поэзия жасағысы келген талап, ниеттер, талпыныстар болды ғой. Бәрі оның бәрі жақсы ниеттен туған, қазақ әдебиеті өркендесін, өссін деген, биік деңгейге көтерілсін деген ниеттен туған талпыныстар ғой. Бірақ мен кішкентай кезімнен ойлайтын едім, бізде ізденістердің көбісі мына дәстүрлі құрылымдарды сындырып, буынақтарды жаңқалап, жарып, нелерді, тармақтарды сындырып, ырғақтарды бұзуға бағытталды көбісі. Енді мақсат түрде олай істемеген шығар, бірақ сондай маған сол қатты жүрегім әсер ететін еді. Мен ойлайтын едім, құрылымды өзгертпей ойлау ағынын өзгерту арқылы әдебиетті өзгертуге болады деп ойлайтын едім. Таласбек ағаның шәкірті болғаннан кейін сол ойым тіпті де беки түсті. Ол кісінің маған жасаған әсері енді ұшан теңіз ғой, қайсысын айта берейін. Тәкеңнің мақалаларының ішінде ең өзіме аса қатты ұнайтыны, аса қатты жоғары бағалайтыным бұл Шукшиннің 40-шы синонимі дейтін мақаласы қатты ұнады маған. Одан кейінгі біраз мақалалар бар, әрине тарихқа қатысты мысалы Қондыгердің бірақ беттік тарихы деген сияқты әртүрлі. Енді ол жерде тәкеңнің енді өзі айтады, бұл жаңағы мынау белгілі бір мәтіннен тыс сыншының өзінің жаңағы сол ойға арқау етеді да, бір басқа бір дүние жазып шығатын мысалы. Бұл да сол кездегі постмодернистік әдебиеттегі сынның жаңа бір үлгісі. Мысалы кейбір адамдар өзінің шығармашылығы туралы сын жазғаннан кейін түсінбей жүрген, шынымен де бұл миға арналған ба әлде басқа біреуге арналған ба деген секілді. Міне өзі айтады, енді арт критика өнері критиканың бір басқа бір түрі деп. Енді кейбіреуіне иланбағанымыз да болды шыны керек. Көні тәкеңнің ана жерге алып келетін, бір мақалаға алып келетін аргументтер тау тау көл көл. Қиыспай тұрған жерін қиыстырып жібердің бияға дейтіндей қылады жаңа өзі айтқандай. Қиыстырып жіберетіні бар. Жалпы соғыста коменданттық сағат деген болады. Жалпы бізде де болды ғой, қаңтар оқиғасы кезінде. Ол кезде көшеге шығуға тыйым салынады. Ол кезде әскер былайша келгенде көзіне көрінген адамды атуға, жазалауға рұқсат етіледі. Тәуелсіздік алған кезде бізде дәл солай рухани коменданттық сағат ұйымдастырылуы керек еді. Бірақ бізде ол болған жоқ. Біз солай өтіп кеттік. Бірақ дәл сол коменданттық сағатты біздің үш адам айта аламын, керемет жасады рухани деңгейде. Әмірхан Балқыбек, Таласбек Әсемқұлов және Серікбол Қондыбек. Әлемде жылына 1000 кино түсіріледі дейді мысалы, сен оны қалай көріп кетесің, оған сен ғұмырың жетпейді дейді да. Сондықтан басты жаңағы әлем киносында қадау-қадау режиссерларды айтып кетті мысалы, Тарковскийден бастап. Сол бізге үлкен кәдімгі үңгірде қолыңа шырақ ұстап жүргендей, шырақ ұстатып жібергендей болды ғой. Иә. Әлем әдебиет деген үлкен теңіз еді ғой. Иә. Сол теңіздің
Былайша айтқан кезде бізге қасықтап болсын, дәмін татырған адам ретінде қараймын өзім. Сол мысалы, біз енді өзің білесің, мысалы, бәрімізде ауылда мысалы кітабы көп, отбасында өтпегендіктен кітаптардың көп кітаптарға біз кеш қолымыз жетті да, аудармада бізде кеш болды. Таласбек марқұм 20-21 келген кездерде кездестік қой, сонда айтады әлем әдебиетін оқудың өз жүйесін үйретті де, мысалы, ана антика дәуірінен бүгінге дейін сосын кейін әлем әдебиетін ең негізгілерін ел елімен оқу керек деген сияқты. Сол дүниесі бір өте үлкен авторларын атап кетті біраз. Авторларын атап кетті, мысалы. Ол сол бізге үлкен таяныш болды, үлкен ұстаздық етілді бізге ол нәрсе. Сосын мен мына көзімді оқуға, құлағымды күйге берген адам ретінде айтайын, мен барлық әлем әдебиетін түк қоймай тауысып оқиым деп уақытыңды кетіріп талантыңды босқа рәсуа қылудың қажеті жоқ. Мәңгілік өзгермейтін шындықтар туралы жазған авторлар бар, соларды оқысаң сосын өзіңнің замандас басқа халықтардың әдебиетінің бағыт-бағдарын біліп отырсаң, сол жеткілікті. Мен өмір бойы оқыдым, Ұшан теңіз материал жинадым. Енді күнде орнымнан алаңдап тұрам, күнде қорқам, игере алмай қалсам қайтем, деп отыратын еді. Таласбек Әсемқұл өзінің жаңағы еңбектерінде көбінесе кімді, Фрейзерді, Штернбергтерді үлгі тұтқандай көрінеді. Ол кісі, мысалы, Фрейзердің мынандай бір еңбегі бар, Библиядағы фольклор деген. Яғни Библиядағы болған суреттелген оқиғаның барлығын әлем халықтарындағы фольклордан іздейді осы ше. Жидіптағыны Библияның өзгертілмеген түп нұсқа нұсқасын жасауға ұмтылады Фрейзер, Джордж Фрейзер. Таласбек Әсемқұлов та дәл сол сияқты қазақ түркі, оның ар жағында прототүркінің осылай несін, тарихын мифтерден құрастыруға тырысады. Бұл Әмірханға да тән нәрсе етпейміз. Ал Серікбол Қондыбай бұдан өзге жол таңдады. Ол кісі тарих емес, танымға бағытталды. Көбінесе ол этнографиялық дүниелер арқылы, мифология арқылы қазақтың ескі танымы қандай болды деген нәрсеге көбірек барса, кім Әмірхан менен Таласбек бұл екі кісі осы мифологияның астарына үңілу арқылы, мифологиядан, аңыздардан және де белгілі бір жаңағы бірақ беттік табылған қолжазбалардан, мозаикадан, былайша келгенде кішкентай мозаикадан халықтың ескі тарихын жасауға тырысты. Ең бастысы ол бізге біздің эстетикалық талғамымызды өзгертті. Бізге принцип сияқты болып кетті ғой, талғам эстетикалық ар-ұят деген сөз. Бұл біздің буынның басты негізгі девиздерінің біріне айналса, бұл енді әдебиетті өзгерту деген осы емес пе? Мынандай бір дерек келтіретін жері бар, құмның жады туралы. Құмыра пайғамбар деген. Құмыра пайғамбар ма? Сол құмның жады туралы айтылғанда, ол кісі компьютерлердің белгілі бір есепті түс көре алатынына. Түс көре алатын деп айтпайды ол жерде. Ол кісі құмның компьютердің жесткий дискісі, чиптері негізгі, нейрондық сеттері болатын бөлігі құмнан жасалатын, кремнийден жасалатынын айтады да. Былайша келгенде енді құмның өзінің табиғи жады болады десек, жасанды жад енгізді, екеуі қақтығысқан кезде компьютер белгілі есепте қатып қалады деген сияқты қорытындыға келеді ол кісі. А мен сол бір қатып қалған жерін компьютердің түс көруі деп өзгертіп, түс көре алатын робот деген балаларға арналған ертегі жаздым. Бұл белгілі есепте бір жағынан қиялға жайып, бір жағынан ғылыми фантастикалық ертегі десек болады. Және де бұл нәрсе менің неме де әсер етті, матрица деген әңгімені жазуыма да белгілі бір есепте әсер етті. Өйткені мен матрица деген әңгімені алғаш жазатын кезде оның ең бірінші рабочий тақырыбы дейді ғой, голограмма болған. Голограмма бұл да Таласбек Әсемқұловтың жаңағы құмыра пайғамбар туралы мақаласында сағым
kumga kün sәулесі белгілі бір бұрышпен градустағы бұрышпен түскен кезде ол кум бетіне сол кумның табиғи жабын шығарып сағымнан қалалар тұрғызады деген. Яғни голограмма деген нәрсенің өзінің зерттеуіне осы матрица деген тақырыпқа келуіме белгілі бір есепте Таласбек Әсемқұловтың көп әсері болды. Осыған дейінгі әдебиетке, прозаға деген көзқарас енді өзімде солай болды ғой. Көзқарас Таласбекті оқығаннан кейін мүлдем басқаға қарай ауысқандай болды. Және менің өзімнің жаңағы проза жазуға деген бір өзімді табуға деген бір көмек болды да. Тәкеңді оқығаннан кейін басқаша жаза бастау керек екенін түсіндім. Тәкең енді жалпы Таласбек аға өзі 2005 жылдар ғой деймін шамалы Астанаға келген. Келгеннен кейін енді бәрі Астанаға көшті. Астана енді әдеби ортасы, жалпы рухани орта енді қалыптасып келе жатқан кезең ғой. Енді оған дейін де талай мықтылар болды әрине, мысалы Әбіш ағалар, ақселеулер бар. Бірақ тәкеңнің бір ерекшелігі жастардың ортасына қойып кеткені болды да. Үлкен адамдар біз қолымыз жетпейтін нәрсе сияқты, олардың қасына жолай алмайтын, жалынан сипатпайтын бір асау секілді сондай биік боп көрінді да. Мысы басып тұрады, бір нәрсе сұрай алмайсың, ал Таласбек ағадан сұрай алатын еді, ол кісі айта алатын еді. Сосын жаңағы мақала жазу болсын, өзің айтқандай проза жазу болсын, сосын мынау театрды түсіну болсын, киноны түсіну, киноны көру, соның бәріне үлкен әсер етті да. Неше түрлі қызық мінездері болды. Сағат түнгі сағат үште ма өзі ұйықтамаса болды, звондай салатында салдырлап. Сол бірге жүрген кездер, сол кісінің жаңағы мақалаларының, керемет мақалаларының арт артынан шығып жатқан кездер қазір бір керемет бір сағынышпен еске алатын кездер. Сосын Таласбек аға мақаласы шыққаннан кейін маған хабарласатын, жаңағы мақалам қалай шығыпты деп. Бағалайтын енді ол кезде өрі жоқ, жаңағы керемет керемет жақсы дейсің. Ұлтқа үндемей қызмет ету. Сосын мына айғайламай дейсің. Айғайламай қызмет ету шаман келсе. Сосын қандай бізбен ана ең алғаш кездескен кезінде де сол сөзді айтып еді. Мен күллі әлем таңғалған, күллі әлем тамсанып отқан мықты дүниелерді алған кезде, оқыған кезде бұл біздің қазаққа қандай пайдасы тиеді екен деп оқимын. Егер қазаққа пайдасы жоқ болса, сол дүниенің маған керек жоқ, мен лақтыра салам дейтін. Ол қандай ізденіс жасаса да ұлттық таным түсініктің, ұлттық дүниетаным мен ұлттық мифологияға табан тіреп, содан кейін сол нық тіреген табанымен басқа жаққа емін еркін қарады ғой деп ойлаймын. Кинодраматург ретінде Таласбек аға енді ол кәдімгі қазақ кинодраматургиясында ойып тұрып орын алатын, ешқашан ұмытылмайтын үлкен дүниелер жасады. Әсіресе Біржан Сал. Бізде мысалы мына кинодраматургияда баяғы Мүсіреповтердің кішкене үзіліңкіреп кетіп бара жатқан мынау киноның ішіндегі тартыстар, сол жерде бір керемет орамдар әлі күнге айтып жүретін, халықтың аузында бір жаңағы тұрақты тіркеске айналып кетті мысалы. Сондай бір ерекшелігі бар. Енді тәкең жарықтық көзі тірі болса, Мұқағалиды түсіргісі келіп жүрді. Мұқағалиды түсіремін деді. Әне керемет түсіретін еді шынымен де. Өйткені білетін еді ол. Әлемнің киносын біледі, киноның тәсілін, түсіру тәсілін біледі. Мұқағалиды жақсы түсінді. Талтүстің екінші томы бар еді. Тәттімбет сері екі том роман еді. Аяқталған жоқ. Бүгінбай роман жазам деп еді екі том. Көне дүниенің тарихы үш том. Сонда ағамыз Мұқағали туралы бір монография ма? Жоқ, сценарий. Сценарий еді. Ол сценарий тіпті ол кісі мына ненің Құнанбайдың, ол кісі мен өлеңді қатты жақсы көретін. Құнанбайдың монтажы мына кетті бұл кісі Алматыға. Сосын телефонда сөйлесіп тұрдық. Тура қайтыс боларынан мен оған көлеңкесіз адам деген поэма жазатынымды айтып, ол кісі де ақыл кеңесін айтып, әне жазам, міне жазам деп жүргем. Содан ол кезеңде екеуміздің қатты аға бауыр болып кеткен кезіміз ғой. Сосын сол қайтыс боларынан үш күн бұрын звондады.
Kunanbay'dan neyse montajını jasap bolduk, kördüm. Dıbıssız türün körüp çıktım, el dıbıs kosulgan jok. Bırak endi sumduk dünyaya kele jatır. Osını bitirgen son baramız Astana'ga. Mukagali Turalı Ögöy degen senari jazıp jatkan. Sonun içindeki ölöngdördü men jazatın bolgon. Meki pısıp dayın tur, baramızda kağızga tastaymız, tögömüz. Sosun men osını kağızga tökkünçü sen jañağı poemañdı bitirsen. Sosun men sol poema turalı makala jazsam. Sen poema jazıp men sonu tañda taldap bulardın aqılın ağzına bırak tüsürek deydi. Bırak endi oğan ülgürmey qaldık qoy. Osı közge körüngen dünyasının özü, ba 5 tomdığındağı dünyalardın özü Kazak ruhaniyatına ülken olca. Onda ülken olca kaltırgan adamlar köp ärine. Koluna kalam ıstagan ruhaniyatka emtingen adamların bärinen mura kalıp atır. Bırak Talasbek ağanın murası keyingi urpakka birşama burulustar jasawga, jaña närseler üyrönüge, köp närsenin töte üyrönüge jol salttı. Маркесті 100 жылдық жалғыздықты талдайым деді. Жаңа Өгөйді бітірген соң. Қазақтарға әлем әдебиетін қалай оқу керек екенін үйретемін деді. Сосын Диван-и хикметті талдайым деді. Бұл қазақтың бақытқа жету туралы теориясы, ілімі деді. Содан кейін Шымайлы оқысының үміті көп еді. Жалпы Талысбек марқұмның 90-шы жылдардан 2000-шы жылдардың орта тұсына дейін жаңағы бір үлкен даудамай қараласқан, ұласқан сондай бір мақалалары болды. Оны енді алдыңғы буын әртүрлі пікір айтады оған. Осы көзқарас, осы мақалалар туралы, осы даудамай туралы сенің ұстанымың қандай? Мен енді ол жерде екі түрлі көзқарастамын мен. Бір жағынан шын мен де Таласбек ағаның көп уақытын алды. Сол нәрсе ол кісіге көп жолын бөгеді. Өйткені бізде сынды қабылдау мәдениеті жоқ қой. Көп адам жолына тас қойды. Өлгенше қас болып кетті. Өлген кезде тіпті ол кісі қайтыс болған кезде бүрік топырақ салуға жарамаған адамдар болды. Естіп отырмыз. Сосын ол енді сосын кейін ауырсын, өзіне де ауыр болады адамның. Сосын оны естіген адамға да ауыр. Сосын Талысбек марқұмның мынау сындарын оқыған кезде сол сынаған адамдардың айналасындағы адамдардың пікірі болды. Ой, Таласбектің сынын оқығаннан кейін жаңағы оқып отырған газетті оқып болғаннан кейін қолымызды жудық деп айтты маған бір кезде бір кісі. Сондықтан енді өте ауыр қабылдағанын түсінесің де осы сөзінен. Мен Таласбек марқұмның мұндай мақалаларын оқыған жоқпын. Бірақ мен мынандай ой айтқым келеді. Жалпы кез келген әсіресе біздің қазақ әдебиетінде кландар бар екенін енді көріп келе жатырмыз. Кешегі соңғы құрылтайда сол нәрсе біздің көзімізді ашты. Біз жас буынға кез келген әңгіме айтатын аға ол аға болады. Ағаларымыз және көп еді. Бірақ кешегіндей жағдайлар Қордай айналасында басқа да болған жағдайлар бір ағаны таңда осы тұрған кезде бізде сол бір кезеңге келдік. Бірақ біз таңдаймыз, таңдамаймыз сол өз еркімізде. Бірақ Таласбектер таңдады. Сынға ұшыраған біраз адамдар болды әрине. Соның мысалы біреу Ақселеу аға. Ақселеу ағаны сынаған кезде әрине енді бір белгілі бір біз көрмей тұрған артында бір адами нәрселер де жатуы мүмкін. Бірақ шын мәнінде Ақселеу Сейдімбековтің жаңағы жазбаларындағы дүниелерді сынаған нәрселерінде объективті сынаған. Өйткені бұлтартпас дүниелерді көрсеткен, жаңағы кейбір ғылыми терминдерді қате қолдануы. Сосын ол деген сөз Ақселеу мүлдем нашар, Ақселеуді мүлдем оқуға болмайды деген сөзге келмейтін нәрсе да. Ол адамнан шыққан нәрсе қалай да міні болады оны. Сол содан күлт жасап, содан пұт жасап, ол Ақселеу деп ұрпақ соның артынан адасып кеткен жоқ. Сондықтан ол кісі
оған басқаша қарау керектігін, оған да сыни көзқараспен қарау керектігін үйретті. Түсінген жаңа мысалы адамзаттың айтматы бар. Бір кезде біздің қазақ оқырмандары жаппай айтматышыл болып кетті мысалы. Көз. Бұл айтматтың да қай жерде қайдан шыққан, оның қайдан алып атқан, қай жерде оның да кейбір кемшін тұстары барын айтты, ашып көрсетті. Талысбек аға осы соңғы кездеріндегі бір сұхбатында Толстойды сынады ғой. Со кезде белгілі бір ғалым атын ұмытып отырмын. Үлкен кісі Толстой кім, сен кім деген сияқты кекетті дейді. Өз айтады, сіз мен айттым деді, сен менің жазғаным ұнамай ма? Не болса сен өзің пікіріңді жариялы. Бірақ содан кейін маған ренжімейді деп айттым дейді. Сіз сияқты Даудамайдың қандай мақсатта туғанын мен білмеймін. Және оны білу соншама соған ізденіп, талпынып білетін дейді дүние емес шығар. Бірақ Даудамай туды. Даудамай туғаннан кейін сол Даудамайлардың арқасында шыққан осы мақалалар. Осындай интеллектуалдық деңгейі жоғары мақалалар біздің әдебиетімізге олжа болды. Пут жасамау керек деп отырсың ғой. Жалпы жеке адамнан. Осы тұрғыдан Тәкеңнің өзінің қандай кемшілігі бар деп ойлайсың? Енді 100% кемшіліксіз адам деп айтпай-ақ қояйық. Тәкең енді қиын сұрақ екен бұл. Асбек ағаның енді бір нәрсені білместікпен кемшін жасаған жоқ та. Мысалы сынында шында қатты қиялға берілетіні бар. Ол оны мысалы сіз қате деп айта алмайсыз. Бірақ ол шығармашылық қой. Ол да шығармашылық. Ол да шығармашылық. Сын шығармашылық ретінде қарап тұр. Ал күйшілігінде ол өзі ол кісінің болмысы. Жаңағы өзінше тартты. Өзінің кәдімгі манерасы бар еді. Енді прозаға келген кезде әрине кішкене жаңағы тарихи мынау жаңағы тарихи дүниелерге кішкене жұтылып кету, өзінің биографиясына қарай кетіп қалу, одан ол алғашқы дүниелер, одан кейін қарай кетсе қалай болар еді. Оттан Таласбек марқұмға пәлен деп сын айта алмайсың, тек сол сындарында бір қатты кеткен жерлер болды әрине. Адам жүрегін ауыртатын, ол да қиын нәрсе ғой енді. Мен ол кісінің бір үлкен әлсіздігі, аңғалдығы деп ойлаймын. Сенгіштігі, иә. Сондай бір дүниелер бар әрине. Бірақ ол да ол адамның қасиеті ғой. Адамға сенетін, өзін бәрін өзіндей ойлайтындығы. Сондықтан ол кісінің енді мен шынымды айтсам мінін іздеу артық болатын шығар. Бірақ ол Даудамайға араласқаны қалай болсын, ол кісінің осы Даудамайға қатыстымау деген несін бір өкінішін көрген жоқпын. Ол кісі бұны бір интеллектуалдық пікір сайыстың формасы ретінде қарады. Бірақ ол кісінің сол интеллектуалдық пікір сайысына өз тең деңгейде интеллектуалдық жауап қатып пікірлесетін, дауласатын адам болмаған соң, ана шығарманың мақаланың деңгейі тым биік болған соң бір жалғыз бунтар сияқты көрінді. Жалғыз бунтар сияқты көрінді. Бірақ ол мақалалар біздің әдебиетіміз үшін үлкен олжа, керемет дүниелер бар ішінде. Өмір түсінмен де таласқа толы болды, тартыс таласқа. Бірақ жаңағы сөзімді аяқтап кетейін, сол талас тартысқа қатысты. Бір жағынан оның ішінімен де сол анау Өтежан ағаның сөзі бар ғой, әдебиет деген майдан дейді. Ол бұрқ сарқ қайнап шабысып, тартысып, таласып жату керек дейді. Оның ішінде мықтылар қалады дейді да, жаңағы әлсіздер кетеді, жоғалады дейді. Өзі солай қайшыласып өтті ғой Өтежан. Тәкең де сол секілді. Шынымен де біраз адаммен шайнасты, қаңтардағы бура секілді. Біразы кетті, біразы қалды. Ақселеу сияқтылар қалды бәрібір. Бірақ сыны орынды болды. Ол кісінің өзі де
көз тірісінде мойындап құрмет көрсетті дейді ғой, үлкен ірілік жасады дейді. Дастархан жайды деген сөз. Дастархан жайды деген сөз бар. Сондықтан бұл Тәкенің енді онысын кемшілік деп қарастыруға болмайды. Өйткені көп томды құрастырылған кезде сол кездегі біраз мақалалар көп томды болмаған енді ғой. Демек енді ол артындағы мына мұрасын бізге жеткізіп отырған Зира апай енді дұрыс деп тауып отыр деп ойлаймын. Бұл негізі бір жағы әдебиет үшін де олжа болды, екінші жағы өзі үшін де не болған секілді, белгілі бір жаңағы шеберлік курсы дейміз ба? Шеберлік курсы болды. Өз өзіне. Және көп адамдар сескенетін болды. Ана оңды солды сөйлеуден сескенетін болды. Мысалы енді Таласбек ағаның өзінің жеке адами мәдениетіне келейікші, өзіміз көзімізбен көрдік қой, қандай биязы, қандай жұмсақ мінезді, сондай кішіпейіл адам еді ғой. Ана құша керемет біліміне қарамастан, мен сол кішіпейілдігіне, мейірімділігіне, аңғалдығына бір ғана мысал айтайын. Бір күні жеңге екеуі звондап шақырып, кел шай ішеміз деп. Мен ол кезде Қазақ радиосында жұмыс істеймін, бардым. Сөйтіп екеуі де көңілді. Біз Алматыға қазақ фильм жұмысқа шақырып, сол жерден үйдің мәселесі де шешілетін сияқты, сол жерге барайын деп жатырмыз. Енді үйін білесің мына жерде. Осы үйде енді сен тұрасың. Мен де ол кезде квартирада жүргем, ой рахмет деп мен де қуанып жатырмын, бірақ тағам айтады, енді сен ренжімеші. Қанша тұрамын десең тұр, бірақ үй өзім атымда тұра берсінші дейді да. Менде осы жалғыз ғана үй, вот менде екі үй болса ғой, ойланбастан біреусін саған берер едім дейді. Сонда жаңағы басындағы жалғыз үйін менің атыма жазып бере алмағанына қысылып отыр да. Осы биязылыққа, мейірімділікке, ағалыққа осыдан артық мысал жоқ шығар деп ойлаймын. Енді тәмсіл бар ғой, шығыстық тәмсілден батысқа сыймайды. Сол тәмсілді бір күн өлім үйреткенге мың күн сәлем деп айтады. Сондықтан маған ғылым жағынан ұстаздығы басым, бірақ ал ол кісінің әруағы үшін не істеу керек? Меніңше ол кісінің жазған дүниелерін академиялық тұрғыда дәлелдеу керек. Белгілі есепті тарихшылар арасында Әмірхан жасаған, Таласбек жасаған тарихқа квази тарих ретінде қарайды, жалған тарих ретінде қарайды. Ол халықтың бәшен рухын көтеру үшін керек, бірақ қажет емес, ол мойындалмаған тарих деп қарайды. Бірақ квази тарихтың академиялық тарихқа айналатын сәттері болады. Және де Таласбек Әсімқұловтың еңбектері осы тұрғыдан сәйкес келеді деп ойлаймын. Және де мен Таласбек Әсімқұловтың көзқарасындағы адаммын, өйткені мен адамның бүгінгі жеткен жетістігін регрестің нәтижесі деп қараймын. Таласбек Әсімқұлов өзі де жазады ғой, адам саналы үлкен интеллектуалды болып осы жерге түсті, өркениеттер жасады, ал бүгін сол өркениеттерге жете алмай жатырмыз. Яғни адамзат регрестің жетегінде, азғындаудың жетегінде. Осы жағынан келгенде мен Таласбек Әсімқұловты өзіме ұстаз тұтатыным рас. Және де әруағы үшін жаңағы айтып өткен нәрсе, ол кісінің жазған болжамдарын, ол кісінің еңбектерін академиялық деңгейге жеткізу керек. Тұтас халық мойындайтындар, мойындайтындай, және де оқулықтарға енетіндей. Әбу Ханифа деген данышпан адам өмірде 500 ұстаз болған дей ма? Бір адамнан бір нәрсе үйренсе, соны әрқайсысы ұстаз санай деп отырады екен ғой. Өмір 500 ұстаз болғанына қарағанда біреуге жабысып жатып алмаған сияқты да, біреуден үйреніп те келесіне кетіп отырған сияқты. Менде енді Әбу Ханифа мазһабын ұстанғаннан кейін неге ол кісінің жолын ұстанбасқа? Өткен енді Тәкеңнен үйренетінімізді үйрендік әрине, бірақ әлі де кейде мысалы ол кейбір мақаласын айналып қайта оқысаң
Бұрын баяғыда байқамай кеткен тағы бір нәрсе табып отырасың. Иә. Мөксканан бір шығармалар бриллиант секілді, кейде басқа қырын береді. Бұрын Тәкең мысалы тіліне ішіндегі деректеріне қызықты ғой көзде, информацияларына. Қазір сол бір нәрсені ашу, қорту, содан бір ой түю қызық болады мысалы. Сондықтан мен Тәкеңмен осы жағын ұстаз тұтам да, өзіме де Тәкеңді сен біреуден бір нәрсе үйренгеннен кейін сен өте өмін беруің керексің ғой. Сол Тәкең сияқты мақала жазу керек шығар. Жаңа Аштық және соғыс секілді, Шукшин секілді. Солай ойлаймын негізінде. Ағадан алған қамқорлық, ағадан алған мейірім бұл аманат. Артыңнан келе жатқан балаларға, інілеріңе сол ағаң сияқты қамқорлық көрсете алсаң, сонда ағаның аруағы ырза болады деп ойлаймын. Әрине шығармашылықта да ұқсағым келеді ғой. Иә. Бірақ енді оған Таласбек сияқты талантымыз бар ма, Таласбек сияқты біліміміз бар ма, оны Құдай біледі, бірақ енді бар деп ойлап жүрміз ғой енді. Сондықтан шығармашылық шеберлікке де жасаған ықпалы көп. Ең бастысы осы дәстүрді жалғап, Таласбек аға сияқты артымыздағы інді қарындастарымызға ағалық қамқорлығымызды көрсетіп, маңдайынан сипай алсақ, сонда ағаның аруағы ырза болады деп ойлаймын. Жазушы, дәулескер күйші, өнертанушы Таласбек Әсемқұловтың әдебиет пен өнерге тигізген ықпалы орасан. Бүгін біз әдебиеттегі 25 жас пен 35 жас арасындағы жас буын өкілдерімен Таласбектің өздеріне жасаған ықпалы туралы қысқаша әңгіме өрбіттік. Әрине Таласбектің тұтас болмысын ашуға үлкен көлемді деректі фильм түсіру керек болады. Ал біз осымен шектелдік. Жақсы кітап оқудан жалықпаңыз, қадірлі оқырман. Сау болыңыздар.